Қостанай облысы Қарасу ауданда тағы бір елді мекеннің шетін су басты. Жамбыл ауылында 10 үй қоражай мен су астында қалып, 37 адам құтқарылған. Оның 12-сі бала, сондай-ақ 25 ірі қара мен 50-ден астам ұсақ мал қауіпсіз жерге шығарылды. Қарасу ауданда қазір 3 ауылда апатпен күрес жүріп жатыр. Тасқынға қарсы құрылған жедел штаб қызметкерлері аймақтағы жағдай тұрақтанды, зардап шеккендерге тиісті жәрдем көрсетілді деп мәлімдеп отыр. Олардың айтуынша, бүгін су деңгейі төмендеген. Связанная с весенним паводком. Көктемгі тасқыннан туындаған төтенше жағдайға байланысты бізге Жамбыл облысынан қосымша күш келді. Құрамында 26 адам, 5 техникасы бар, жедел жаса қазіргі сәтте Қарасу ауданындағы Жамбыл ауылында жұмыс істеп жатыр.